Халықаралық әйелдер күніне орай демалыс күндері Батыс Қазақстан облысы әкімі Ақжайықтың танымал әскер әйелдерімен кездесті. Жиында бірқатар ардагер аналарға, белсенді үкіметтік емес ұйымдардың төрағаларына және сан салада еңбек етіп жүрген белсенді аруларға құрмет көрсетілді. Іс-шара барысында өңір басшысы әйел затының, ананың қоғамдағы орны ерекше екенін атап өтіп, белсенді нәзік жандыларға алғыс хат табыстады. Ақжайықтың асыл арулары сіздерге еліміздің дамуына, ел бірлігін нығайтуға бағытталған еңбегіңізге алғыс айтамын. Сіздерге зор денсаулық, отбасыларыңызға амандық, еңбектеріңізге табыс тілеймін. Рахмет. Емен жарқын әңгімелесу сипатында өткен кездесуде тілектер де айтылды. Сонымен қатар ана мен бала саулығы, ұрпақ тәрбиесі, әйелдің қоғамдағы орны жайлы әңгіме қозғалды. Бүгінгі көктемнің тамаша мерекесінде облыс әкімі Ақжайықтың асыл арулары клубының мүшелерін, яғни осы Ақжайық өңірінде еңбегі сіңген әйел адамдарды қабылдады. Бұл бір тамаша жүздесу болды. Біз әрқашанда өзіміздің нәзік жанды екенімізді, әйел екенімізді ұмытпай, сонымен қатар қоғамдық жұмыста да өзіміздің орнымызды әрқашан сезініп, сол өзіміздің жауапкершілігімізді атқарып жүруге тиістіміз. Жиын соңында барша жиынға қатысқан аруларға гүл шоқтары табысталып, әсем ән шырқалды. Айдос Ашкенов, Алик Писаренко, Нурлан Шамгонов, ТДК «Ахыргекі», телеарнасы.